Тәуелсіздік жылдары Ақтөбе облысында 9 тәртіп сақшысы қызмет бабында қаза тапты. Олардың көбі жедел әрекет ететін арнайы жасақ қызметкерлер еді. Бұл жасағы ең қауіпті жерлерде әрекет етеді. Ланкестік шабуыл кезінде оқиға орнына жедел жететін жігіттер осылар. Олардың арасында спорт саласында жетістікке жеткендері көп. Тақырыпты осы өңірдегі тілшіміз Ақсәуле Баймешина тарқатады. Жедел жасақ жігіттері күнде жаттығу жасайды. Олардың қызметінде қателесуге болмайды. Бейбіт заманда тосыннан бүлік шығаратындар бар. 2011 және 2016 жылдары болған ланкестік шабуылдар кезінде осы арнай жасақ жігіттері басын қатерге тіккен еді. Сол кезде тепсе темір үзетін бірнеше жігіт бақилық болды. Бұл жасақ жайлы мәліметтердің көбі құпия ұсталады. Қару жарағын сақшылардың санын жарияламайды. Оған біз де түсіністікпен қарадық. Жігіттердің көбі кәсіби спортпен шұғылданады. Мысалы, Мирас Ұлықпанов жекпе-жектен өткен Қазақстан кубогында алтын медальді жеңіп алды. Мирас құқық қорғау органдарында қызмет етуді бала жастан армандаған екен. Бұған дейін мемлекеттік күзет қызметінде еңбек еткен, кейін барлық сынақтан өтіп, арнайы жасақ құрамына қабылданған. 2 жылдан бері бірнеше қауіпті операцияға қатысты. Одан қалды спорттық шаралардан қол үзбеген. Осы 2 жылдың ішінде 2017-те бірінші мына жекпе-жегіме қатыстым. Сол жекпе-жекте мен мастер спорт орындадым. Одан кейін мына жекпе-жектен әлем чемпионы болды. Оны Атырау қаласында, сол Атырау қаласынан мен бір алдым, сол жекпе-жегімде. Содан международный рейтинг берді. Жақсы да, мына жұмысым бір жағына спортта да жүресің, неде де жүресің, екі жерде жүресің. Бізде жұмыста унисе спорт жағынан көп болу керек та, жақсы жағынан. Содан көрсеткенім өзім осы жұмыс ұнайды. Жалпы жасақ құрамында 3 бірдей кәсіби спортшы бар. Олар әлемдік, республикалық жарыстардан жүлделі оралып жүр. Мирас сияқты бізде де балдар көп, жақсы спортпен айналысып, үлкен әлемдік дәрежеде біздің Қазақстанымыздың, облысымыздың, біздің жасағымыздың атын шығарып жүрген. Ол айта кететін болсақ, Төлепбаев, Айдын, Александр Борисов деген жігіттер бар. Жақсы-жақсы біздің жасағымыздың атын көрсетіп, біздерге кейінгі жастарға үлгі болып жүрген спортқа да шұғылдануға. Тәуелсіздік жылдары Ақтөбелік 24 қызметкер жоғары мемлекеттік наградаларға ұсынылған. 9 сақшы қызмет бабында ерлікпен қаза тапқан. Әріптестері олардың ерлігін ешқашан ұмытпайды. Ішкі істер департаменті қаза болған қызметкерлердің отбасыларына қолдау көрсетіп, көмек береді. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдығалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе, хабар 24.